Ауыл шаруашылығы адамзаттың негізгі байлықтарының бірі. Ал азық-түлік әлемде тұрақты валюта саналады. Алдағы 5 минут ішінде өміріміздің басты қазынасы жайында кеңірек айтатын боламыз. Армысыздар, назарларыңызда агросектор. АҚШ пен Еуропа елдері мүйізді ірі қараның тиімді тұқымдарын сатудан да әлі де көш бастап тұр. Қазақстанның кейбір фермерлері осы тізімге қосылмақ ниетте. Алайда отандық шаруалар қазақ жерінде туылған импорттық қаны бар малдарды сатуды көздеп отыр. Шаруа қожалықтардың осы бағыттағы мақсаттары туралы алдағы материалда. Бұзаулар кішкентай балалар сияқты өздеріне ерекше көңілді қажет етеді. Олардың әрқайсысы жеке-жеке торда ұсталады. Бұл өзара инфекция тарамас үшін жасалынған әдіс. Бұл бұзауларға арналған емдік сауықтыру орны. Олар туыла салысымен осы жерге әкелінеді. Орташа есеппен алғанда жаңа туылған бұзаудың салмағы 35 килограммға тең келеді. Және олар күніне 1 килограммнан салмақ қосады. Сонымен қатар бұзаулар құрама жемге де тез үйренеді. Первый день с зонтом, три дня с соски. Үш күн еміздіреміз, ал бесінші күні алғашқы құрама жемді береміз. Есть стартовый комбикорм. Күнделікті берілетін мал азығының қатарында арнайы құрама жем бар. Оның құрамында түрлі дәрумендер мен микро және макроэлементтер бар. Импорттық малдарды қабылдау үшін шаруа қожалықта арнайы сүт кешені салынды. Мұнда заманауи технологияға байланысты малдарды байламайды, яғни бос жібереді. Сонымен қатар сиырлар автоматты түрде сауылады. Осылайша екі сауыншы күніне 300 сиырды сауға қауқарлы. Сырт елден әкелінген сиырлардың саны қазіргі таңда екі еселенді. Алдағы уақытта шаруа иелері тұқымды бұзауларды отандық және ресейлік фермерлерге сатуды жоспарлап отыр. Республика бойынша биыл 19 миллион 700 мың тонна пішен дайындалды. Бұл жоспардың 116% құрайды. Бұдан бөлек 722 мың 600 тонна пішендеме, 881 мың 200 тонна сүріп-шөп және 1 миллион 870 мың 900 тонна сабанда дайын жемшөптердің қатарында. Ал межелеген жоспар 125,6%, 93,7% және 72,15% орындалды. Елордадағы жеке кәсіпкерліктің бірі бірнеше жыл өте салысымен өз қызметкерлерінің санын 100-ге жеткізді. Бүгінде кәсіпорын Forbes-тың болжамы бойынша тез дамыған 20 отандық компаниялардың қатарына кіреді. Біздің түсірілім топ Астаналық нан наубайханасының қыр-сырымен танысып қайтты. Нан болса әнде болады. Бірде бір дастарханның нансы жайылмайтын хақ. Әсіресе ыстық нанға деген сұраныс әрдайым жоғары. Елордалық наубайхананың іші қашанда қызу жұмыс үстінде. Өйткені кәсіпорындағы әрбір қызметкер бұл бағытта тыңғылықты еңбек етеді. Астаналық нан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күніне 25 түрлі 10-12 тонна нан өнімдерін шығарады. Оның қатарында әлеуметтік нан да бар. Біз жыл сайын жаңа рецептураны ойластырамыз, жаңа нан түрлерін енгіземіз. Бізде әрбір нан өндірісі олардың рецептурасы мен атаулары әр түрлі. Яғни бір-бірін қайталамайды. Әрдайым өнімнің жаңа түрлерін ойластырамыз. Артық қоспаларды алып, қажеттілерін қосамыз. Жаңа швейцариялық қамыр илейтін аппарат бар. Батон цехындағы қондырғылардың барлығы жап жаңа. Мұның барлығы өнімнің сапалы болуы үшін жасалынып жатқан жұмыстар. Біз үшін сапа бірінші орында. Барлық қондырғылар мен өнімнің сапасын толығымен бақылап отырамыз. Астаналық нан кәсіпорнына маргарин мен ұн Қарағандыдан тасымалданады. Астана, Атбасар және Көкшетау өңірлері наубайхананы шикізатпен қамтамасыз етеді. Басым бәсекелестікке қарамастан бұл бағытта астаналық нан Астана қаласы бойынша нан өндірушілер арасында үздік саналады. 2015 жылы республика бойынша жаздық дәнді дақылдардың егістік алқабы 18,5 миллион гектарды құрады. Ағымдағы жылдың 5-ші қарашасындағы жағдайға сай егін алаңының 15,3 миллион гектары орылып, жалпы барлығы 20 миллион тонна дәнді дақыл жиналды. Бидай егінің алқабы қысқарып, тыңайған жерлерді игерудің арқасында жем-шөп дақылдары, жүгері, күріш, сұлы, бұршақ және қант қызылшасының егістігі жерлері ұлғайды. Бүгінгі айтарымыз осы. Агросектор бағдарламасының ұжымы 24 кезет арнасының барша көрермендерін келе жатқан жаңа жылмен құттықтайды. Жаңа жыл тек жетістіктер мен қуаныштарға толы болсын. Сау болыңыздар.